Шахмат бойынша әйелдер арасындағы топтық әлем біріншілігінің төртінші кезеңі сайыс қатысушылары секілді олардың жанкүйерлері үшін де қобалжуларға толы болды. Ең соңғы сәтке дейін топтардың барлығында да барлық 5 матчты тең түсумен аяқтауға мүмкіндік болды. Ең тартысты күрес Ресей және Қытай арасында болды. Самый главный матч сегодняшнего. Бүгінгі кезеңнің ең басты ойыны бұл Ресей және Қытай матчы. Сайыстың басты ойыншылары бір-бірімен күрес жүргізді. Төрт тақтада төрт түрлі жеңіс, ал есеп 2-2. Бұл ойын Ресей және Қытай құрамаларының жанкүйерлерінің біраз жүйкелерін тоздырды деуге болады. Әрине, Погонина мен Калямованың ұтылыстарын өтеген Ресей құрамасының лидерлері Саша Костенюк пен Валентина Гуниннаның жеңістері біздерді қуантып тастады. Сарапшылардың пікірінше ойынның нәтижесі нақты көріністі бейнелеп отыр. Ресей және Қытай әлі де көш басында келеді. Төртінші кезеңнің соңына келіп, лидерлер үштігін Түркияға қарсы ойнаған Украина құрамасы аяқтап отыр. Украина шахматшылары бұл матчты еш құрбансыз ұтып шықты деуге болмайды. Төртінші тақтада ойнаған Инна Гапоненко Селин Соппен тең ойын көрсетті. Бұл күрес 6 сағат жалғасты және Инна Гапоненко өте қиын жағдайдан жолын тауып шыға білді. Соның арқасында Украина ең төменгі есеппен және үлкен еңбекпен түрік құрамасын ұтып шықты. Мен украиналық әріптестерімді осы жетістіктерімен құттықтаймын. Олар тамаша ойын көрсетті. Түркия тізімінің соңында келеді. Қазақстан құрамасы бүгін Румынияға қарсы өте тартысты және қызықты ойын өткізді. Тағы да бірінші тақтадағы Гүлісхан Нақпаева өзін көрсете білді және өз партиясын жақсы ойнап шықты. Екінші тақтадағы Гүлмира Дәулетова қарсыласының шабуылына төтеп бере алмады. Динара Садуақасова және Жансая Әбдімәлік өз партияларында қарсыластарымен тең түсті. Қазақстан және Румыния есебі 2-2.